Достар, видеоны бастамай тұрып, сіздерге «Қуыршақ Барби» деген арнаны ұсынамын. Және де бұл арнада төрт подписчик. Бұл арнаға 100 подписчик жинап берейік. Сілтемесі видеоның астында. Ассалаумағалейкум, құрметті достар! Бүгінгі видеода біз Joom сайтынан заказ беретін боламыз. Бұл сайт туралы маған көрерменім айтты ВК желісінен: «Бұл сайт туралы айта кетші және де бұл сайттан бір тауар заказ берші», – деп. Достар, уәдемде тұрдым. Енді қараңыз, осындай қытайлық бір сайт. Бұл сайттың ерекшелігі Алиэкспресстен кішкене арзандау болып келеді. Міне, достар, ең басында бізге регистрация жасау керек болатын. Міне, мен жасап қойдым. Регистрация деп мына шетінде тұрады, үстінде. Соны басып, ВК желісімен де жазса болады. Достар, бұл Joom сайты Play Market пен App Store'да да бар. Міне, достар, мен бірінші өзім жеке парақшамда «Мои заказы» басамын. Заказ жоқ, мен енді ғана регистрация жасап, енді сатып алайын деп жатырмын. Міне, достар, «Моя корзина» кіреміз. Бұл жерде мен бір тауар тауып алдым. Енді осы керек маған, осы керек. Мен бұл тауарға бір рет басамын және «Купить сейчас». Достар, мына жақта адресімізді жазатын боламыз. Осы жерге адрес жазамыз, өзіміздің индекс және де қай қалада тұрамыз және де өзінің қай үйде тұратыны туралы. Достар, маған оплата жасау керек, яғни төлем жасау керек. «Другие способы» басамын. Достар, үш кошелек тұр: PayPal, Kiwi кошелек, Яндекс Деньги. Маған ең тиімдісі Kiwi кошелек. Kiwi кошелекті бір рет басып, «Оплатить» деп басамын. Міне, достар, көргендеріңіздей, Кивидің өзінің сайтына лақтырып жіберді. Енді мен бұл жерге нөмірін жазу керекпін. Достар, жаздым. Енді «Continue» басамыз. Міне, достар, тағы да Киви өзінің сайтына лақтырып жіберді. Енді осы жерге паролімді жазамыз. Достар, жаздым. Міне, маған үш способ беріп тұр. Біріншісі Кивидің өзінің кошелегімен, екінші банковский карточкамен және үшіншісі наличный төлеммен. Достар, маған тиімдісі Кивидің кошелегімен. Сол үшін бұл жерде қазақстандық теңгені таңдаймын. Маған бұл 274,181 теңгеге шығып тұр. Мен бұл жерде «Оплатить» басамын. Міне, қазір СМС код келеді жаңағы регистрация жасаған нөміріме Кивиге. We'll go through the wastelands, through the highways. Достар, мені маған код келді. Енді осы кодты жазып, алты саннан тұрады, «Продолжить» басамыз. Міне, достар, осымен бітті. Осылай төлем жасай аламыз Joom сайтына. Осылай жеңіл, кәдімгідей Алиэкспресс сияқты. Егер де видео ұнаса, достар, лайктарыңызды аямай басып, арнаға тіркеліп отырыңыздар. Сіздермен болған Қазақша Алиэкспресс арнасы. Келесі кездескенше!